Одан кейін Алла Тағала Шуғайб деген пайғамбарды жібереді Мадиян еліне. Мадиян елін Құранда аталған кезде Асхабул Айка деп айтады, жаңағы айкалықтар. Үлкен айка деген ағаш болған дейді, сол ағашқа да табыну рәсімдерін жасаған олар деп. Қай заманда болмасын, құрметті жамағат, елшінің келетін сөзі сол: Алладан басқа тәңір жоқ, Аллаға құлшылық қылыңдар, елшіге бойұсыныңдар, Алланың нұсқауымен жүріңдер, және міндетті түрде қиямет күні Аллаға қайтамыз. Сол секілді Мадиян еліне де келген жаңағы Шуғайб пайғамбар да оларға осы нұсқауларды білдіреді. Сондай-ақ ол қоғамда таразыда жеу, қарақшылық жасау, осындай әртүрлі зұлымдық қылмыстар болып жатады. Сол қылмыстардың бәрін атап тоқтатады. Таразыда жемеңдер, бір адамдарға күлмеңдер, қарақшылық жасап жолда отырмаңдар. Осы нәрсенің барлығын жаңағы Шуғайб пайғамбар оларды тоқтатады, тыяды, бірақ олар да қабылдамайды. Азғантай адам иман келтіреді, сонымен қалғаны сол қарсылықтарында Алла Тағаланы мойындамайтын көпірліктерінде қасарысып алады. Сөйтіп бұларға да Алла Тағала астарынан бір үлкен сілкініс жасап, барлығы қырылады. Жоқ. Бұл жерде Алла Тағаланың айтып жатқаны: кімге зұлымдық жасады дейді бұлар. Бітті ғой дейді, жоқ қой енді. Енді тек қана Алланың алдына қайтып, мәңгі тозақпен ғана жазаны өтеу ғана бар.